Баршаңызға қайырлы күн достар. Мен каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді, кереметтей баклажаннан өте жеңіл салат әзірлейтін боламыз. Видеоны соңына дейін көріп, менімен бірге әзірлеп көріңіздер. Осындай кереметтей дәмді рецепттерін жіберіп алмас үшін арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Ең алдымен баклажанымызды алдын ала жуып, кептіріп, үлкен кубиктеп турап шығатын боламыз. Кубиктеп турап алған баклажанымыздың үстіне шым-шым тұз және крахмал салып, жақсылап араластырып, қызып тұрған майға қызарғанша қуырып алатын боламыз. Міне біздің қытырлаған баклажанымыз дайын болды. Енді қызанағымызды, яғни помидорымызды үлкен етіп, кубиктеп турап шығамыз. Чесногымызды майдалайтын боламыз. Пышақтың көмегімен, я болмаса теркамен майдалайтын боламыз. Алдын ала пісіп тұрған жұмыртқамыздың біреуін үлкенше етіп кубиктеп турап шығамыз. Екіншісін оформление алып қалатын боламыз. Болгар бұрышымызды кубиктеп турап шығамыз. Майонезімізді салып, жақсылап араластырып, тарелкаға салатын боламыз. Салатымызды тарелкамызға салып, ең үстіне терканың майда тісінен жұмыртқамызды өткізетін боламыз.
Видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, видеома лайк басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Алдыңғы уақытта түрлі рецепттерімді жіберіп алмас үшін арнама тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Қазақша контенті каналдың дамуына өз үлестеріңізді қосып, арнама міндетті түрде тіркеліп кетіңіз. Назарларыңызға көп рахмет. Сіздермен бірге болған Бауырсақ Фуд. Ас болсын.